Армысыздар, эфирде қоғам және құндылық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Аида Ахметбек бүгінгі біздің студиямызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Шығыс Қазақстан облысының нөмір 2-ші кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотының судьясы Сарқытхан Рамазанович Торғаев. Қош келдіңіз. Жалпы бүгін бізді бағдарламамызда отбасылық құндылықтар туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Ендеше алғашқы сұрағымыз, отбасылық шанжалды бейбітшілікпен шешілуі, немесе сот арқылы талас тартыспен шешілуі қалай жүзеге асады? Баршаларыңызға қайырлы кеш, көрермендер. Бүгін отбасылық дау жанжалды туралы, оны осы дауды бейбітшілік шешілуі, немесе сот арқылы талас тартыспен шешілуі туралы айтатын боламыз. Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодексімен ата-аналардың өз баласына қатысты құқықтары мен міндеттері тең екендігі қарастырылған. Оның ішінде баланың тәрбиесі мен білім алуына қатысты барлық мәселелерді ата-аналар өзара келісу арқылы баланың мүддесі мен пікірін ескере отырып шешілуі қажет. Өкінішке орай отбасы бұзылған шақта бала ата-ананың біреуімен ғана қалады. Осыдан кейін ата-ана арасында бала кіммен бірге тұру керек, кім тәрбиелеу керек, баланы кім күтіп бағу керек деген сұрақтар туындайды. Ата-анасы бөлініп, бөлік кетіп, отбасының бұзылуы кезеңі баланың өміріндегі өте ауыр шақ. Осы кезеңде бөлініп кеткен ата-ана бір-бірімен жалғастырмай, араларындағы талас тартысты жалғастырмай, бірінші кезекте баланың аман-есен болуын және баланың психикасын теріске бұзылуына жол бермеу керек. Оның ішінде әкесі мен шешесінің бөліп кеткенінен қимай, ішінен қиналып жүрген баланың ойындағы тулап жатқан небір қиындық ойларын түсіне білу және көре білу қажет. Айта кеткім келіп отырғаны, отбасылық дауды баланы араластырмай, ата-ана бейбіт жолмен өзара бітімгершілікпен шешіп алудың уақыты келді деп санаймыз. Әрине, ата-ананың сотқа жүгіну құқығын ешкім кедергі келтіре алмайды, немесе шектеу қоя алмайды. Дегенмен де кез келген дауды ақылға салып, бітімгершілікпен шешу жолы дұрыс жол болып табылады. Мысалы, азаматтық процессуалдық заңдарына кейіннен енгізілген жаңалықтарда да ата-ана арасындағы кез келген отбасылық дауды ақылға салып, өзара келісу арқылы шешілуі қарастырылып отыр. Бітімгершілікпен және жылдам шешудің төмендегі жолдары қарастырылып отыр. Атап көрсеткенде, егер ата-ана отбасылық дауды бейбітшілік жолмен шешкілері келген жағдайда араларындағы бітімгершілік келісімін құрастырып беру үшін медиаторға жүгінуге болатындығы, келісім жасап беру үшін нотариусқа жүгінуге болатындығы, сондай-ақ перспективтік келісім жасап беру үшін адвокаттарға жүгінуге болатынын көзделіп отыр жаңа заңмен. Яғни отбасылық даулар жоғарыда көрсетілген тәртіпте бейбітшілік жолмен шешілсе, ата-аналар өздерінің уақытын үнемдейді және өздері мен балаларын ауыл психоэмоциалдық көңіл-күйден құтқаратыны қақ. Заң шығарушы тараптарға отбасы жағдайындағы сала бойынша заңмен көзделген тәртіпте және келісілген қарастырылған тәртіпте сотқа дейінгі тәртіпті реттеу бойынша бітімгершіліктің орындалуы туралы талап қоюмен сот бұйрығын шығарып алу жөнінде өтініш хатпен сотқа жүгінуге болатынын құқықтарында қарастырып отыр. Демек, ата-аналар араларындағы жасалған келісім орындалмаған жағдайда сотқа жүгініп 3 жұмыс күн ішінде тараптарды шақырмай-ақ сот бұйрығын шығартқызып ала алу құқықтары бар деген сөз. Содан кейін сот бұйрығы мәжбүрлі орындатылуға жатады. Сот бұйрығын шығарудан бас тартмау үшін ата-ана келісімдерінде баланың мүддесі мен тәрбиелеу, оқыту, баланы күтіп бағуындағы барлық жағдайлар ескертіліп, толық көрсетіліп жазылуы керек. Сөзім соңында айтарым, отбасылық дау мен сотқа жүгінбеуден бұрын туындаған отбасылық жанжалды ақылға салып, ойланып, татуласу процедуралары арқылы сотқа дейін шешуге болатынын назарда ұстауларыңыз қажет деп санаймын. Осы орайда көкейтесті бір сұрақ, балаға қатысты сүйіспеншілік, сот төрелігі деген не? Балаға қатысты сүйіспеншілік, сот төрелігі деген сөзіміз, бірінші кезекте кәмелетке толмағандар істері жөніндегі сотпен балаға қатысты ғана істер қаралады, азаматтық, әкімшіліктік, қылмыстық. Бірінші кезекте аталған сотпен баланың мүддесі, баланың психикалық өзгермеуі, қандай да бір баланың денсаулығына зардап шекпеуі жағдайлары қарастыра отырып, сотпен шешіледі.
Ал бұрынғы жұбайы мен зайыбы араларындағы отбасылық даулар бойынша бітімгершілікке келу, татуласу рәсімдері қалай өткізіледі? Қазіргі жүргізіліп жатқан пилоттық жағдайларға қарастырылғандай, азаматтық процессуалдық заңның талаптарына сәйкес қабылданған көбінесе даулар азаматтық тәртіп түсетіндіктен азаматтық істер 5 жұмыс күн ішінде сотпен қабылданып алу керек. Қазіргі уақытта пилоттық тәртіпті қайталап айтайын, пилоттық тәртіптерге сәйкес біз 10 күн ішінде ата-аналардың татуласуға, бітімгершілікке келу туралы істі қабылдамай тұрып жұмыстар жасаймыз. Яғни уақыт беріледі. Уақыт беріледі, 10 күн уақыт беріледі. Содан кейін ары қарай осы азаматтық процессуалдық кодекске көрсетілгендей тәртіптермен қабылдап алынып, оның өзінде де қабылданған деңгейінде жалпы заңмен көзделгендей сот кеңесі бөліміне кеткенге дейін ата-ана өздерінің араларындағы дауды бітімгершілікпен шешіп алуларына болатындығы көзделген заңмен. Ал азаматтық процессуалдық заңдылықтарға енгізілген жаңалықтар бойынша бітімгершілікпен және жылдам сотқа дейін шешудің қандай жолдары қарастырылған? Жаңа сөзімде де тоқталып өттім. Сонда жаңадан енгізіліп отырылған азаматтық процессуалдық заңдарға да жаңалықтармен жаңа көрсетілгендей төмендегідей ата-аналарға бітімгершілікке келу мүмкіндіктерін беріп отыр. Егер олар өздері заң талаптарына жетіп білмеген жағдайда жаңа айтып өткендей ата-ана отбасылық дауды бейбітшілік жолмен шешкілері келген жағдайда араларында бітімгершілік келісімді құрастырып беруші медиаторға жүгінуге болатындығы, келісім жасап нотариусқа бекітіп беруге жүгінуге болатындығы жөнінде жаңадан заңдар енгізіліп отыр. Яғни бұл екі тараптың арасындағы бітімгершілікке келудің бірден бір себебі дейсіз ғой? Иә, бірден бір себебі. Сонымен қатар жаңа олар өздерін, ата-аналар өздерінің уақыттарын үнемдейді, өздерін және балаларын психоэмоциалдық жағдайдан құтқарады. Тамаша. Ал енді ата-аналық құқығынан айыру туралы істер бойынша бітімгершілікке келу келісімдерін жасау мүмкіндіктері қаншалықты бар? Ата-аналық құқықтарын айыру туралы талап қою бойынша тараптар бір-бірімен бітімгершілікке келе алмайды. Көп жағдайларда. Мүлдем келмейді ата-аналық ауырға. Тек қана егерде келетін болса, ата-ана өздері келісіп, мына қойылған жаңа ата-аналық құқықтарын айыру туралы талапты нақтылау деп аталады заң талаптарына сәйкес. Нақтылау жүргізіп, егерде баламен араласу тәртібі туралы талап қоюға ауыстырса, баланың тұрғылықты жерін анықтау туралы талаптарға ауыстырып, айқындау туралы талаптарға ауыстырып барып қана татуласуға келулері мүмкін. Ал алимент бойынша әңгіме өрбітейікші, алимент төлемдерін төлеу міндеттері бойынша ата-аналар арасындағы даулы сұрақтар қалай шешіледі? Енді заң талаптарына сәйкес алимент туралы сұрақтар ата-аналар бала кіммен, қай ата-анамен табылған, сол ата-ана балаларына қатысты вообще алимент, бала алимент деген сөз баланың күтіп бағылуына бөлінетін төлем. Сондықтан сол жаңағы бала бірге тұрып жатқан ата-ана аталған алимент төлемдерін өндіру туралы арызымен үш тәулік жұмыс күні ішінде бұйрық шығартқызып алады, сот бұйрығын шығартқызып алып алимент өндіруге болады. Сонымен қатар жаңа айтылып өткендей алимент төлеуден жалтаратын жағдайда қандай жазалар қолданылады? Алимент төлеуден жалтарған жағдайда әкімшілік және қылмыстық жауапкершіліктерге тартылады. Бірінші кезекте ол қылмыстық жауапкершілікке немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылмас бұрын бұны сот орындаушылар дейміз, соттың актілерін орындатқызатын органдар, солармен аталған борышкер шақырылып алынып, борышкерге хабарлама беріледі. Егерде алимент төлемдерін алдағы уақытта жүргізбеген уақытта әкімшілік және қылмыстық жауапкершіліктегі болатындығы туралы. Сонымен қатар, егерде ол борышкер өз-өзі болып жұмыс орын таба алмаған жағдайда сот орындаушыларымен жұмыспен қамту және бөліміне орталықтарына жұмыссыз ретінде тіркелу туралы ұсыныс беріліп жолданады. Егер де аталған борышкер жаңағы талаптарға сәйкес барып жұмыскер ретінде тіркелмесе немесе жұмыспен қамту орталығына бармаса, үш айдан кейін жаңағы
қылмыстық кодексінің 139-шы бабы дейміз. Ата-ананың баланы күтіп бағуына төленетін төлемдерді 3 айдан артық төлемі дейді. 3 айдан кейін ол кісінің әрекетінде қылмыстың құрамы болып, жаңағы көзделген баппен жауапкершілікке тартылады. Ал енді өзіңіздің іс тәжірибеңізге жүгінейікші. Жалпы Семей қаласында осы тараптағы даулар қаншалықты көп? Әлде шешімін табады ма? Осы бойынша жаңағы айтылған алимент бойынша әкімшілік істер бойынша істермен қаралады. Ал қылмыстық істер біздің кәмелетке толмаған істер жөніндегі сотпен қаралады. Сонда қаралған қылмыстық істердің басым көпшілік пайызы осы 139-шы бап дейміз, алиментке қатысты болып қаралады. Сонда үлкен көп орын алады деген сөз осындай қылмыстық құқық бұзушылық. Өкінішке орай. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі біздің студиямызда қонақта Шығыс Қазақстан облысының нөмірі 2-ші кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Сарқытхан Рамазанович Торғаев. Студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, тың және маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіздің Семей халқына деген жүрек жарды тілегіңіз болса, мархабат. Сіздерге айтарым, отбасылық дау мен сотқа жүгінбеуден бұрын туындаған отбасылық жанжалды ақылға салып, ойланып, татуласу процедуралары арқылы сотқа дейін шешуге болатындығын назарда алдарыңызда ұстауларыңызды сұраймын. Тамаша. Осымен біздің бағдарламамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті. Сіздермен болған қоғам және құндылық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Аида Ахметбек, амандықта жүздескенше.